цвет улыбки друзей, как звездочки глаза у детей. И свежий ветер с гор покажет свой простор. И я счастлив теперь, я пою эту песню тебе. Bizim semamız, dənizimiz və köklərimiz birdir. Son bir ildir mən bu səfərə hazırlaşırdım. Marşruta baxdıqdan dərhal sonra Aktau hava limanından Bakıya gəldim. Mənim çağırışımı qəbul etdiyinə görə Azərbaycan konsulluğuna minnətdarlığımı bildirirəm. Olimpiyada müharibələri və çəkişmələrin dayandığı bir hadisədir. Mən özümü xalqlar dostluğunun daşıyıcısı hesab edirəm. Niyyətim Paris 2024 yay Olimpiya oyunları başlamazdan əvvəl orada olmaqda. Ümid edirəm ki, yarışlardan öncə Fransada olacağım. Жоғары подъемға жатырмыз. Баку. Сонау автовокзал. Біз оңға қарай кетеміз. Мынау әдемі жерлер. Yaşa doğma Azerbaycan, yaşa doğma Azerbaycan, kalbimde canımda yaşa. Aslında Artyom деген балам. Biz bu жерде демалып тұрдық. Біз мына неге екеуміз Астанамен неге мынандай ыдыстарымызды ауыстырып алдық. Неге жастар? Юниорский команда жастар. Бұлар чемпионат Европаға барады ертең. А мен Парижге барам. Они Казахстан едет. Да. Июль айында Қазақстанда болады. Залға жүру керек, 18 шақырым жүру. Жігіттер міне айналып, кейін қарай кетеді. Залға кете береміз. Рахмет оларға. Сау бол дедім. Біздегі сау бол, оларда да сау бол екен. Алға қарай тартамыз. Жақсы адамдар жарық еткен жанарлары, себебі болып жүрсіңдер маған бәрі. Өздеріңнен сезініп жылу